Көкірегін қарсы айырып аспан жақтын, күн шыққанда келеді дастандатқым. Алаш жұрты, қазаққа қайырлы таң, тәубесімен теппеген бастан бақтың. Жүрегі жырға, көңілі нұрға, жанары сырға толы қадірменді көрермен армысыздар. Ақпаян, білесің бе, мен таңмен таласа оянып жұмысқа келе жатқанымда, қаламыздың аспаны бір шаттанып, мұғжиза даласы ән жырға тұрғанды көрінеді маған. Яйыз, бұл табиғаты тамаша оралымыз әрбір адамзатқа ерекше рух, бойына қуат, жанына эстетикалы ләзәт сыйлайтыны ләзім. Я, Махамбет бабамызда жайықтың бойы көк шалғын деп бекер айтпаса керек. Я, дәл солай, осындай өлкеде туған перзент бақытты шығар. Сөзін орында Ақпаян, осындай сөздерден кейін бір туған топырағыма деген махаббатым одан әрі арта түскен секілді. Еспол, бұл сезімді үдете түсу үшін не істеу керек, білесің бе? Бәлкім, ән тыңдау керек шығар. Дәл таптың, Еспол, қадірменді көрермен, ендеше әсем ән өздеріңіз үшін. Ән көңілінің ажары, қабыл алыңыздар.
Қадірменді көрермен, бүгінгі күндеріңіз жағынды жаңалықтарға, керемет титулсын сыйларға толы болсын дей отырып, бағдарламамызды онан әрі жалғастырамыз. Ақбаян, бүгінгі күннің оқиғасы болашақта тарих болып қалар анық. Бастысы өткенді бүгінгі күн биігінен бағаласақ жеткілікті. Дұрыс айтасың, Есбол, ата-бабаларымызда өткен күн бүгінгі тарих деп бекер айтпаса керек. Ендеше бүгінгі күн тарихта қандай айтулы оқиғалармен есте қалды екен, мұны атаулы күн айдарынан бірге білейік. Бүгін бүкіл дүниежүзілік қарым-қатынас пен даму жолындағы мәдени әр алуандылық күні. Қазақстан Республикасы Ақпарат және Мәдениет министрлігі тарихи-мәдени мұра департаментінің мәліметтері бойынша Қазақстанда 25 мыңнан астам сәулет ескерткіштері бар. Оның ішінде екеуі Қожа Ахмет Яссауи кесенесі мен тамғалы кешені ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұра тізіміне енген. Аталмыш тізімде әлемнің 120 елінде орналасқан мыңға жуық ескерткіштер бар. Ал осыдан 78 жыл бұрын қазіргі академик Қаныш Сәтбаев атындағы геологиялық зерттеулер институты құрылды. Бұдан 19 жыл бұрын қазақ ақыны Мұхтар Шахановқа халықаралық руханият сыйлығы берілді. Сонымен қатар 1999 жылдың 21 мамырында Батыс Қазақстаннан Қара теңіз жағалауына дейін созылатын Каспий мұнай құбырын төсеу басталды. Бұдан 12 жыл бұрын Сара Назарбаева Асыл жүрек халықаралық қайырымдылық сыйлығына ие болды. Ал бұдан 114 жыл бұрын Халықаралық футбол федерациясы FIFA құрылды. Федерация құру туралы келісімге Франция, Бельгия, Дания, Голландия, Испания, Швеция, Швейцария елдерінің өкілдері қол қойды. Екі күннен кейін FIFA-ның алғашқы конгресі ашылып, федерацияның президенті болып француздық Робер Герен сайланды. Осыдан 6 жыл бұрын Өзбекстанның Науаи облысындағы Нұрата деген жерде ресми түрде Әйреке би кесенесі ашылды. Өткен аптада Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде 100 жаңа кітап жобасы бойынша алғашқы 18 кітаптың таныстырылымы өткен болатын. Шараға қатысқан тілшіміздің бейнематериалында толығырақ назарларыңыз бізде болсын. Алдағы бірнеше жылда гуманитарлық білімнің барлық бағыттары бойынша әлемнің ең үздік деген 100 оқулығы қазақ тіліне аударылады. Бұл жастарға дүниежүзіндегі таңдаулы үлгілердің негізінде білім алуға мүмкіндік береді. Осы орайда қазақ тіліне тәржімаланған алғашқы 17 кітапқа Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университет ұжымының қолы жетті. Және оқытушылар студенттерге дәріс беру үрдісінде бұл оқулықтарды осыған дейін де пайдаланып келген екен. Деп айта кетерлігі, мысалға сол оқулықтардың бұл сапалы дайындалған өзі бұлай тұрсын. Жалпы саны жағынан да, мысалға, әр оқулық, әр нақты оқулық, әр қайсысы 100-ге жуық данамен келіп отыр бізге. Негізгі бағыт әрине бұл гуманитарлық бағыт. Бірақ өздеріңізге мәлім, қай мамандық болмасын, барлық мамандықтарда, алғашқы курстарда негізінен сол гуманитарлық бағытта сондай бір нелер, сағаттар, дәрістер оқылады. Бұл әрине бірінші кезекте философия, одан қалды мысалға тілге де байланысты, саясаттануға байланысты, әлеуметтануға байланысты. Қай мама болмасын, қоғамтанудан оның көзқарастары, білімдері болу керек. Жиынға қатысушы оқытушылар мен ғалымдар өз пікірлерінде жаңа оқулықтардың жоғарғы сапасы мен мазмұнына айрықша тоқталып өтті. Көпшілігі жаңағы бұл оқулықтарды сол өзінің түпнұсқа тілінде осыған дейін таныс болған, немесе орыс тіліндегі аударылымда таныс болған, енді қазір бұл оқулықтар қазақ тілінде шығып отыр. Бұл оқулықтардың ішінде жаңағы әлеуметтанудан екі оқулық бар. Бұл жерде енді өзім жаңағы сала әлеуметтану саласы бойынша айтатын болсам, бұл жерде бізге аса қиындық та жоқ. Себебі деген жаңағы саясаттану пәні болсын, әлеуметтану пәні болсын, ол деген еуропалық пәндер. Кезінде жаңағы кеңес одағында бұл пәндер болған жоқ. Тәуелсіз Қазақстанға бұл пәндер енгізілген кезде сол еуропалық дәстүр бойынша алынды. Яғни жаңа оқулықтар мен студенттер 100% қамтылады деген сөз. Қазақ халқы қонағын қашанда құрметтеп, төрін берген бар жиған тергенін алдына ұсынған. Иә, Ақбаян, сөзіміз дәлелді болсын. Ендеше құрметті көрермен, дәл қазір біздер қонақжай студиямызда бағдарламамыз жалғастыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Құрметті телекөрермен, мінекей біз бағдарламамызды одан әрі қарай Миманжай студиямызда жалғастыратын боламыз. Бүгінгі біздің құрметті қонағымыз нөмір 44-ші мектеп гимназиясының 9-шы сынып оқушысы, жас домбырашы Набиуллин Мирсаид. Қош келдің, Мирсаид. Сау болсын, жақсы. Таңа көңілген қалай? Жақсы, мен де бері. Мирсаид, енді бірден сұхбатымызға кірсек. Күмбір күйді төгілтіп, қара домбыраны серік еткеніңе қанша уақыт болды? 7-8 жыл болды тоже. Қалайша басталды? Кім түрткі болды баруына? Ең басына маған мама айтқан домбыра бар деп, бірақ мен оны тыңдаған жоқтым да. Сосын шамалы уақыт өткеннен кейін барып, бірінші мектепке бардым мен бастап. Мектепте 2 жыл оқып, содан кейін маған Ақтөбеде оқушылар сарайы деген бар, сол жаққа 5 жыл қатысып домбырамды бітірдім.
Енді Ақтөбе деп жатсың, өзің Ақтөбенің жігіт екенсің, Орал шаһарына қалай келіп қалдың? Орал шаһарына мен келгенім бір жыл олды. Ол Ақтөбеде оқығанда мен оқуым онша болған жоқ. Бірақ сосын апам айтты, мен сені Орал алып кетем деп. Сосын шамалы ойладым да, жәреттедім. Апаңыз өзі осында оқығаннан кейін, иә? Оқығаннан кейін, иә. Мынай қалып бітіп, өзі мына жерде жұмыс істеп жүр. Мен осы жерде оқып, қалай, Орал ұнап жатыр ма? Орал ұнап жатыр, иә. Үйреністің ба, достар таптың ба, қалай? Оралға шамалы үйреністім, достар таптым, иә. Енді неліктен домбыра аспабын таңдадың десек қате болар, енді әр қазақ ұлттық аспаптың құлағында ойнау керек. Тағы басқа қандай аспаптарды ойнайсың дегенмен? Тағы басқа ең басына гитарамен үйрендім, бірақ ол маған ұнаған жоқты, сосын домбыраға көштім. Одан басқа ұлттық аспаптарды? Одан басқа ойнаған жоқ. Болашақта ойын бар ма? Ойнайтын басқа аспаптарда? Оны әлі білмеймін. Жалпы Мирсайт, домбыраны көңіл күйіңе байланысты шертесің бе, әлде басқа сезіммен бе? Көбінесе сезіммен. Мысалы, бос уақытында домбыраны қолыма алып, үйде тартып отырам. Тыныштықта бір, иә? Тыныштықта, иә. Кей кезде апам сұрайды, немесе мамам сұрайды Ақтөбеде отырғанды. Домбыра тартып деп, сол кезде тартам. Керемет. Енді қос ішектің бірін қатты, бірін сәл-сәл кем бұра, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деген сөзі бар Қадыр атамыздың. Енді осы аспаппен түрлі додаларға да шапқан боларсың. Иә, көп болды. Қандай байқауларға қатыстың? Халықаралық байқауға қатыстым, Күн Шуақ деген Алматыда болды. Ол жақта мен үшінші орын алдым, және сосын біз трио болып ойнадық. Трио болып? Трио болып, иә. Ол трио ойнағанмен екінші орын алдық. Сосын келесі жыл мен маған аға айтқан, Астанаға барамыз деп, Астананың туған күніне. Сол жаққа барып, бәріміз бес адам болып, адай тартып өнер көрсеттік. Өнер көрсеттік. Бәрекелді. Енді жетістігің тек қана бұл емес, мына Орал шаһарына келгеннен ақ, иә? Келгеннен, иә. Танылмаған талант жобасына қатысқан екенсің, иә? Ол жақта финалға барғанда 3 нөмір болып өттің. Финалға былай ең басына қобалжып тұрдым, өтпей қаламын деп. Бірақ тартып, сосын финалға өткеннен кейін ойладым, орын алмайтын шығармын деп. Бірақ сосын қарасам, 3 номері бар екен. Сосын ойладым мен де, орын алуға болады екен деп. Сонда бірақ 3-ші орын алдым, оған да қуаныштым. Керемет. Оқу үлгерімің қалай? Оқу озатысың ба? Әлде мұнда Оралға келгеннен кейін қалай? Шамалы көтердім оқуымды. Енді пәндік олимпиадаларға қатысып тұрасың ба басқа? Жоқ, мен 5-ші сыныпта қатыстым орыс тілінен. Оған енді 2-ші орын алдым. Содан кейін қатысқан жоқ. Мирсайт, енді жалпы өнер бәсекеде ғана өседі деген ұғым бар, иә? Сен бұны қалай ойлайсың және алдағы қандай жоспарларың бар? Алдағы мен жоспарларым 9-шы сыныпты бітіріп, Алматыға барып, ары қарай оқуын жалғастыру керек. 9-шы сыныпты бітіріп? Бітіріп, иә. Барасың? Барам. Өнер жолында? Өнер жолында әлі білмеймін, бірақ мен Жасұланға барам. Жасұлан ол әскери мектеп, соған түскім келіп тұр. Міне, керемет, жарайсың. Енді жалпы өнер деген әлем саған несімен қызық? Өнер көбінесе әуенмен, маған көбісі әуен ұнайды. Кей кезде фильмдерді қарап, сияқты өлеңді тауып алып, домбырадан келдіріп ойнап жүремін. Ізденістесің үнемі. Бос уақытыңда немен айналысасың? Тағы қандай хоббиларың бар? Бос уақытта мен спортзалға барам достармен. Спортзалға барып, содан кейін кей кезде былай қыдырып жүремін балдарым, киноға барып былай жүремін солай. Достарыңды сағындың ба Ақтөбедегі? Барып тұрасың ба? Ақтөбеде барып тұрамын, звондап тұрамын. Бірақ ең басында мен Ақтөбеден кеткім келмеді, өйткені достарым, туыстарым бәрі Ақтөбеде. Осын жәреттедім, кетіп қалдым. Оралда мына домбыра курсын жалғастырдың ба әлде? Жоқ, мен Ақтөбеде бітірдім. Музыкалық мектепті бітірдің ғой, иә? Бітірдім, қызыл дипломға бітіріп, сосын Оралға келіп қатысқан жоқпын деген. Өзім ба үйде дайындаламын. Бәрекелді. Сенің өнеріңді тамашалап, бір үлкен баға берген кісілер бар ма? Сені дайындайын, шәкіртім қылайын деп әрі қарай? Ондай жоқ әлі. Болған жоқ. Ендеше, Мирсайт, енді домбыраның күмбірін естіп, өзімнің өнеріне бір куә болғымыз келіп отыр. Дәл қазір қонақ кәде сұраймыз сенен. Тарту етсем бір. Иә, қандай күй орындайсың бізге? Күйдің аты Жекпе-жек, Нұрлан Сәтілдиев. Thank you.
Келді. Сәлем. Рахмет. Өнерің үстем болсын. Енді тамаша біздің осы студиямызға келіп, таңғы бағдарламамызға қатысып, уақыт бөлгеніне мында бір алғыс айтамыз. Сізге рахмет. Өзіңнен біздің тұрақты көрермендерімізге таңғы тілек болса. Қадірменді көрермендер, сіздерге сәтті күн тілеймін. Жұмыстарың, табыстарың болсын. Балдарың аманшылықта жүрсін. Тамаша, Мерсайт. Рахмет. Тілегіне қабыл болсын. Өнерін үстем болсын дейміз, өзіндей өнерлі өрендеріміз көп болсын, ұлттық құндылықтарымыз, ұлттық мұраларымыз, ұлттық аспаптарымыз ұлықтала берсін деген. Өнер әлемінде еркін қалықтай бер, талантыңмен талайды тамсандыруыңызға тілектеспіз. Рахмет. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Өздеріңіз білетіндей, нәзік жандылар үшін біздің бағдарламада сұлулық сырларын ашу игі дәстүрге айналған. Я, дұрыс айтасың, Есбол. Қадірменді көрермен, біздің күнделікті қолданып жүрген кремдеріміздің сапасы қаншалықты жоғары. Жақпа май неше жастан бастап өз нәтижесін береді? Мамандар бұл сауалға жауап береді. Назарларыңыз бізде болсын. Күн сайын бет терісі көптеген сыртқы факторлардың әсеріне тап болады. Мәселен, суық құрғақ ауа, күн сәулелері. Бұл табиғи факторлар теріні тітіркендіріп, әжімдердің пайда болуына себеп болады. Сондықтан күнделікті пайдаланатын бетке арналған сапалы кремнің көмегімен қорғау және нәрлендіру маңызды дейді мамандар. Бетке себебі қазір күндізгі күнде қасшаңмен араласпау үшін тестермен қолыңызға жағып көрсетеміз. Бірінші тазартамыз. Негізі бізде 1-2-3 болып жүреді. Ол бірінші бізде сывыртқы жағылады. Күндізгі либо немесе түнгі кремнің алдында бірінші сывыртқыны қолданамыз. Сосын күндізгі кремімізді жағамыз, сосын түнгі кремімізді жағамыз. Сосын көздің айналдырасына жағылатын крем болып келеді. Терге толыққанды күтімді 16 жастан бастауға болады. Дәл осы шақта тері құрылымы өзгере бастайды. Май бездерінің белсенділігі артады. Терге жүйелі күтім жасау акненің пайда болуының алдын алады және оған жақсы қалыпты сақтауға мүмкіндік береді. Әр жасқа байланысты өзінің әсері бар. Мысалы, 30 жаста ол бетті қайта жаңарту өзінің табиғи жылтырын қайтта қалпына келтіру, ал 50 жаста болса, мысалы, уже терең әжімдерге қарсы күштірек әсер етеді. Сонымен қатар бет күтіміне келгенде аса сақтық таныту қажет. Себебі жақпа майлардың жақсы сапалы түрлері де теріңізге сай келмеуі ықтимал. Көп жағдайда табиғи өнімдерді өзіңіз орналасқан климаттық белдеуге байланысты таңдаған жөн. Құрметті көрермен, сіздермен бірге ТДК-42 арнасының эфирінде қайырлы таң ақпаратты сазды бағдарламасы. Ақпаян, сән әлемі күннен күнге қарыштап дамып келе жатырғаны баршамызға айқын. Яйыс, бұл әсіресе қыз келіншектер үшін сәнді әдемі болып жүру жаратылыстарына әбден сіңіп кеткен дағды десек болады. Осы орайда шаш күтімі сұлуларымыздың аса орындалуы тиісті талаптардың біріне жатады. Ендеше қыз келіншектер, алдағы бейнеүзігіміз өздеріңіз үшін. Көктем мезгілінде шаң мен тозан көбейетіндіктен шашымызды түрлі зақымданудан қорғауымыз шарт. Сол себепті күнделікті бас жуу мен кептірудің өзі бірқатар талаптарды сақтау қажет дейді сала мамандары. Қазір көлік түтіні шаң тозан шашқа айтарлықтай зиянын келтіреді. Көктем мезгілінде шашты аптасына 3 рет жуған дұрыс. Өйткені күнделікті шаңнан бас терісін қорғау осы әдіс арқылы ғана жүзеге асырылады. Шашты қазіргі таңда қарапайым тарақпен емес, түрлі щеткалармен тарап алған дұрыс. Кейін ғана басты жылы сумен жуған абзал. Су сабынды да мұқият жағып, әбден көпіртіп, басты уқалап, әбден тазарғанша күтіңіз. Тазарғанына көзіңіз жеткен соң, мұқият таза сумен шайғаныңыз жөн.
Осылайша шашты жуып болған соң таза орамалмен сүрткен дұрыс. Алайда бұрынғыдай шашты қатты сорғыту қате әрекет екен. Неге? Желательно, конечно, чтобы волос... Бұрындары түкті орамалмен су шашты әбден кепкенше сорғытатын болса, қазір тек орап қана қоямыз. Өйткені тазарып, түбі босаған шашты орамалмен қатты сорғыту шаштың түсуіне келіп соғады. Сонымен қатар түрлі фен немесе өтек сынды техникаларды сулы шашқа пайдалануыңыз зиянды. Себебі табиғи жолмен кептіру шаш ұлпаларының зақымдануының алдын алады. Сонымен қатар шашты кептіріп болған соң келесі жуғанға дейін қорғаныш қасиетін арттыратын маскалар мен майларды қолданған дұрыс. Олар қылға сіңіп, қорғаныш қабатын сақтайды. Маска пайдаланған соң шаш түсуі тежеледі, ал нәтижесін бір аптадан соң көре бастайсыз дейді сұлулық мамандары. Қадірлі көрермен, бағдарламамыздың келесі бөлігін жұлдыз орамал Айдар жалғайды. Сіздер үшін бұл күнге жұлдызшыларымыз не дейді екен? Астрологтар кеңесіне жүгінейік. Тоқты, бүгін шығармашылық қабілеттеріңізді көрсетесіз. Бұл жеке қызығушылығыңызға, қызметіңізге немесе оқуыңызға байланысты. Сүйіктіңізге қайтадан ғашық болғандай әсерге бөленесіз. Әріптестеріңіздің шынайы бейнесіне көз жеткізесіз. Торпақ, жанұяда жарасымды көңіл күй қалыптасады. Сүйіктіңізбен қол ұстасып, өмір табалдырығын бірге аттауға таптырмайтын уақыт. Ата-ана, ағайын, туыс та сіздің шешіміңізді қуана қолдайды. Қаржылық мүмкіндігіңіз артады. Көптен көкейде жүрген затты сатып алуыңызға болады. Егіздер, жаңа идеялар мен жоспар құруда аса ұқыпты болыңыз. Алға қойған мақсаттарыңызды жүзеге асыруға мүмкіндік туып тұр. Шешім қабылдарда жеті рет өлшеп, бір рет кесуді есте ұстаңыз. Бәріне бірдей үлгермейсіз. Айтылған сөз атылған оқпен тең деп әр сөзіңізге абай болыңыз. Шаян, бұл күн сіз үшін қарбаласқа толы болмақ. Отбасында және жұмыста немесе оқуда жолыққан кедергілерге сабырлық танытыңыз. Тек жалқаулыққа жол бермеңіз. Себебі кей адамдардың шамына тиіп, сөгіс алып қалуыңыз ғажап емес. Арыстан, бүгін отбасылық өмірге қадам басуға қолайлы сәт. Шығармашылық жолында жүрген адамдар үлкен олжаға кенелмек. Істеген әрекеттеріңізде барынша сақ болсаңыз, дене жарақатынан қоршаған адамдармен сөзге келіп, ренжісуден құтылуыңыз мүмкін. Бекеш, бүгін ойланып, толғанатын жұмыстар көп болмақ. Логикалық ойлаудың жетпейтіндігін біліп, ішкі түйсігіңізге де жүгінуіңіз мүмкін. Жеке өміріңізде де елеулі өзгерістер болмақ. Таразы, бүгін батыл қадамдарға барудың қажеті жоқ, бәрібір бағаланбай. Одан көрі жиналып қалған ұсақ түйек проблемаларды шешуге тырысыңыз. Бүгін көптеген кездесулер, тынымсыз қоңыраулардан қолыңыз босамайды. Тіпті шаруа шаш етектен болатыны сондай, кейбір таразылар аяқ астынан өздеріне өздері демалыс жариялауы мүмкін. Саршаян, бүгін сізді көптеген кездесулер күтіп тұр. Кешкісін орын алатын жаңа таныстық сіздің өміріңізді бір жолата өзгертуі мүмкін. Сіз ол таныстықтан қашпаңыз. Мерген, ойларыңызды құпия сақтаңыз. Әр бастаған ісіңіз оңға басады. Қаржылық жағдайыңыз реттеліп, ісіңіз де алға басады. Жанұяңызда шуақ орнап, бақытқа кенелесіз. Әлеуметтік проблемалар да артта қалады. Тауышкі, алға қойған мақсатыңызға жетіп, аяқ асты пайда болған қиын мәселелердің шешуін оңай табасыз. Осы күнге дейін оқып білген, көрген, жеткен дарыныңыз бен біліміңізді жиналған жұрттың алдында көрсетуге қолайлы уақыт. Су құйғыш. Бүгін тағдырдың тамаша сыйы аз болмаса анық. Күтпеген жерден жақсы ұсыныстар түсуі ғажап емес. Кешке жалғыз қалып, жеткен жетістіктеріңіз жайлы жақсылап ойлануыңыз сізге күш жігер сыйлары сөзсіз. Балықтар, белсенді болуға тырысыңыз. Міндетті түрде жолыңыз болады. Бүгін болашағыңыздың жарқын болуына әсер ететін тұлғалармен танысасыз. Қай жерде болмасын, сөз таластырудан аулақ болыңыз. Міне, құрметті көрермен, өздеріңізбен жүздескен жайдарлы уақыттың өлшемі осындай болды. Шуақты күндерде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар, әр таң өз берекесімен келсін.